Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін мен сіздерге оливье салатының қалай үй жағдайына оңай және тез дайын болатын көрсететін боламын. Балалық шағымыздың өте дәмді және тез жасалатын салаттарымыздың бірі. Бізге ендеше картоп, моркоп, жұмыртқа, колбаса, банкіде жабылған огурцы және де майонез, тұз, бұрыш керек болады. Картоп, моркоп, жұмыртқамызды суға пісіріп аламыз. Менікі пісті. Енді жұмыртқа, картоп, морковымыздың сыртын ашып дайындаймыз. Бізде Феверлик компаниясында осындай пышақ қайрайтын қайрақ бар. Асханада көп жұмыс жасайтын адамдарға әрине соның ішінде пышақпен таптырмайтын дүние, бағасы да қол жетімді баға, керемет қайрайды пышақтарды. Өзіме қатты ұнады, сіздерге де көрсетіп қоюды жөн көрдім. Бірінші картопымызды турап аламыз. Одан кейін морковымызды тураймыз, одан кейін жұмыртқамызды тураймыз, барлығын салып ыдысқа. Огурцымызды, колбасамызды барлығын жақсылап турап аламыз. Тұз, бұрышын салып, майонезін құямыз. Жақсылап араластырамыз. Мінекей менің салатым дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Рахмет көргендеріңізге.